Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біз тірі ағза химиясы бөлімін жалғастырамыз. Сабақтың тақырыбы ферменттердің маңызы мен қолданылуы. Оқу мақсаты құлып және кілт модель тұрғысынан ферменттердің әрекетін және ферментативті катализ процесін түсіндіру. Ингибирлі бәсекелестікті түсіндіру. Оқушылар, сіздер білесіздер, фермент сөзін жиі естиміз. Енді фермент сөзін энзим терминімен екеуінің бір-бірінің айырмашылығына тоқталып өтейік. Жалпы ферменттер дегеніміз, олар латын тілінен аударғанда аштық деген мағынаны береді. Тірі организмдегі өршіткі қызметін атқаратын нәруыздар. Барлық тіршілік иелерінің, тіпті ең қарапайым денелердің организмдеріндегі ферменттер кездеседі. Ферменттер немесе энзимдер деп тірі организмдердің тіршілігін қамтамасыз ететін, реакцияларды жылдамдататын нәруыздардан түзілген органикалық өршіткілерді айтады. Ферменттер құрамына қарай қарапайым және күрделі болып екіге бөлінеді. Қарапайым амин қышқылдарының тізбегінен түзілген ферменттер. Күрделі құрамы амин қышқылдарынан басқа нәруызға жатпайтын В дәрумені, С дәрумені, тағы басқа микроэлементтер, әртүрлі заттардан тұратын ферменттер жатады. Нәруіздің осындай кіші молекулалы құрам бөлігін коферменттер деп аталады. Коферменттердің ерекшелігі, олар организмде синтезделмейді, олар тағаммен бірге түседі. Әр фермент бір ғана реакцияны немесе бір типті реакцияларды жылдамдатады. Мұндай ерекшелік талдағыштық әсер деп аталады. Ферменттер нәруіз, май, көмірсу молекулаларын олардың кіші фрагменті мономерлерге ыдыратады. Кейбір реакциялар ферменттердің әсерінен 10-15 есе жылдамдайды. Өте төмен немесе өте жоғары температурада ферменттердің тіршілігі жойылады. Нәтижесінде алмасу реакциялары тоқтап, тіршілікте тоқтайды. Ферменттердің әсерінен pH-тың белгілі мәндерінде тиімді, мысалы, асқазан сөліндегі пепсин ферменті pH 1,5 және 52, ал қандағы катализді pH 7 болғанда белсенді. Қанымыздың ортасы осындай, ферменттер жұмысының бұзылуынан оның мәні плюс 0-ден 4-ке дейін немесе минус 0-ден 4-ке өзгерсе, организмге зиянды әсер етуі мүмкін. Демек, ферменттер өте маңызды және ең керекті заттар. Реакцияға фермент молекуласының белсенді орталығы деп аталатын кіші бөлшегі ғана түседі. Ферменттің белсенді орталығы катализ процесіне қатысатын зат молекуласының пішініне сәйкес келетін жоғарғы ерекшелігімен сипатталады. Оларды бір-біріне сәйкес келетін кілт пен құлыпқа ұқсатуға болады. Катализденетін зат кілт, ал фермент құлып қызметін атқарады. Ингибитор ферментативті реакциялардың өту жылдамдығын тежейді, ал катализатор химиялық реакцияның жылдамдығын арттыратын зат. Бәсекелес ингибитор өзінің құрылымы бойынша субстратқа ұқсайды. Ол сондықтан да ферментті алдай алады. Оның активті орталығымен байланыс жасайды да ферменттің әсерін шектеп тастайды. Ингибитор және субстрат ферменттің белсенділі орталығы үшін бәсекеге түседі. Егер субстрат концентрациясы артатын болса, реакция жылдамдығы өсетін болады. Енді осы ферменттердің қолданылуына келетін болсақ, ферменттерді тұрмыста алғаш рет осыдан 5000 жыл бұрын пайдаланып келеміз. Ферменттер нан пісіру, сыра қайнату, шарап жасау, шай, былғары мен тері өндіруінде, ірімшік жасауда, етті өңдеуде кеңінен қолданылады. Әсіресе ферменттердің тамақ өнеркәсібінде маңызы ерекше. Қамырдың ашып көтерілуі ферменттердің әсерінен болады.
Целлюлоза ферментін кір жуғыш ұнтақтарға қосады. Ол маталардың бетіне сіңіп, қалған дақтарды кетіреді. Медицинада ферменттерді пайдалану олардың жарақаттарды емдеу, тромбтарды еріту қабілетіне негізделген. Кейде организмдердің белсенділігін арттыру үшін ферменттер енгізеді, немесе керісінше ферменттердің белсенділігін төмендетеді. Осымен балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.